Барлықтарыңа ассалаумағалейкум. Бұл менің келіп жатқан 4-ші елім екен. Грузиядан сәлем. Біздер жаңа ғана границадан өттік. Осы жерге тамақ ішуге тоқтап жатып, мына жер өте әдемі. Таулар, енді Алматыда жүргесін тауларда көріп жүр, бірақ мына жақтың таулары енді ерекше екен. Сол өте әдемі қала. Қош келдік Грузияға. Тамақтануға келдік. Осында Аме ресторан деген жерге. Осындай керемет видте орналасқан жерге келдік. Дәл қазір біз өзіміз жігіттермен пиццаға заказ бердік. Бір пиццаның құны маргарита 20 лари тұрады екен. 20 лари. Біздің ең бірінші тұрақтаған жеріміз ол Казбеге деген қала. Ең бірінші бізді осы жақтан 35 лариге осындай Silknet деген сим-карта алып алдық. Оның ішіне 5 күнге безілмейді интернет кіреді. 20 лариге осындай маргарита пицца алдық, 2 пицца алдық, 40 лариге. Сосын мына жақта Казбегенің өзіне лимонад шығады, осындай негізі бар ғой, дәмі шамалы спрайтқа ұқсайды, дәмі 4 лари тұрады, өте күшті. Қазақстан осындай іздеп ойлаймын. Алматыда бар, Ақтөбеде жоқ. Казбегеден жақсылап тамақтанып алдық та, өзіміздің негізгі мақсатымыз Кутаиси қаласына қарай бара жатырмыз. Онда бізді Ақтөбе футбол клубы мен Торпедо Кутаиси арасында ойын күтіп тұр. Бұйырса кешке ойын. С газельмен бара жатырмыз. Жолдағы пейзаж өте әдемі, табиғаттың алаңы құдіретін осы жерден де тағы да бір көруге болады. Өте әдемі. Біз Кутаисиде шамамен 30 шақырым жерде орналасқан бір жерден осындай лепешка жеуге келдік. Небәрі 5 лариге лепешка сатып алуға болады. Оның үстіне неше түрлері бар. 8 ларилық, 6 ларилық. 5 лари дегеніміз шамамен 1000 теңгені құрайды. Соған лепешка сатып алдық. Бірақ бұл лепешканың ең басты ерекшелігі ішінде сыр бар, кәдімгі қалай айтсам болады, шамалы дәмі хачапуриге келеді ма? Бір сөзбен айтқанда өте тойымды тамақ екен. Жартысына кәдімгі тойып қаласың. Келсеңіздер міндетті түрде осындай лепешка алып жеңіздер. Торпедо Кутаиси мен Ақтөбе арасында бүгін керемет матч болып тұр. Бұйырса Батуми қаласына жол жүріп бара жатырмыз, бірақ жаңбыр құйып кетті. Бай деп пляжға барған адамдарымыз ғой, балалар бұйырған. Ғана Батуми қаласына келдік. Қазір бұйырса бір жерден тамақтанып алғаннан кейін теңіз жағасына бұйырса баратын боламыз, қаратын кейін. Суға түспейтін шығармыз, себебі далай енді ғана жаңбыр жауып болды. Әрі салқын. Көреміз енді. Грузиядағы біздің ең басты проблемамыз ол ақшада емес, ол тілде емес. Себебі бұл жақта 30 жастан асқан кісілердің бәрі почти орыс тілін біледі. 30 жасқа дейін қазір жастар бізбен қатар балалар, ол екінің бірі уже почти орыс тілін біледі, сөйлемесе де орыс тілін біліп, түсініп жауап бере алады. Біздің ең басты проблемамыз бұл тамақ. Өкінішке орай тамақ. Бұл жақта көбісі христиан болғандықтан, христиан дінін ұстанғандықтан бұл жақта тамақтарының бәріне шошқа қосып, даже говядинаның өзіне шошқа етін, майын қосып
араластырып, короче, оның говядина деп атайды екен. Сол үшін біздер арасында лепешкамен или там пирожки сияқтымен сөйтіп тамақтанып жүрміз. Қазір енді заведениелер қарап жүрміз. Хотя бы шошқа қосылмаған жеп сондай нәрсені табу үшін жеңілдік берсін бізге. Бұл Грузияның Батуми деген қаласы, біздің Қазақстандағы Ақтау деген қала ұқсайды. Себебі екеуінде де туризм дамып келе жатыр. Бұл жақта Қара теңіз болса, бізде Каспий теңізі бар. Сол сияқты өзінің ерекшеліктері бар, бірақ пальма бар. Бірақ біздің Ақтауға әлі Батумидің уровеніне жету алты сияқты. Көп адамдар салыстырып жатады ғой негізі. Бірақ Грузияның аты Грузия екен. Сосын Грузиядан менің тағы да бір байқағаным, бұл жақта өзінің рәміздерін қатты құрметтейді екен. Мысалға көп жерлерде өздерінің Грузияның туын іліп қояды. Ешқандай оған заң бойынша да ешқандай қарсылық жоқ. Барлығы осылай зданиялардың сыртына да туының суретін салып қояды. Менің ойымша өте күшті сияқты. Күшті сезім береді. Турцияда да сондай дейді ғой. Білмеймін, бізде барып көрмедік. Жалпы сондай біздің Қазақстанда да туымызға солай құрметпен қараса деген ойым. Болашақта бізде солай көк туымызды үйіміздің сыртына немесе әрбір домдардың сыртына желбіретіп қоямыз деген үміттемін. Бамбук бар ғой, короче. Бамбук ағашынан тұратын паркта болып мына жақта. Бай кәдімгідей. Күшті екен ғой. Прикинь? Десте табам көрмейміз. Грузияда негізі халқы вино ішкенді жақсы көреді. Көп үйлерде, жердегі үйлерде көп адам ауласында виноград өсіреді. Арнайы осы вино жасауға және де жаңағыдай құмыра, сондай ыдыстар, және қолдан жасалған жаңағыдай самауыр сияқты құятын, вино құятын ыдыстар. Соны арнайы осы вино үшін жасайды. Біздер негізі сувенир ретінде жасалған ба деп көріп едік. Сондай ма деп сұрақ көрсек, оның бәрі виноға арналған ыдыс аяқтар. 2000 шақырымда артқа тастап Грузияға келгеннен кейін Қара теңізге келмей кетсе қате болатын шығар. Міне өте әдемі. Не үшін Қара теңіз деп аталған деп ойлап жүрсем, шынымен су қаралауға, қара светке ұқсайды екен. Корабльді бірінші рет көрдім. Өмірде бірінші рет. Сонымен қатар Грузия өзінің табиғатымен, сәнді тамақтарымен ғана емес, көлік саудасымен айналысатын деп ойлаймыз. Осындай үлкен корабльдермен Америкадан, Европадан неше түрлі машиналар келеді екен. Жаңа бізде соны көргенбіз, қалай келетінін. Дәл сондай бір шетелге бір нәрсе апара жатқан корабль екен. Қуаттым бар ғой корабль көргенде. Бұл статуя Батуми қаласының символы деп айтсақ болады. Али мен Нино деп аталады. Не үшін Али мен Нино? Али деген мұсылман жігіт, Нино деген христиан, қателеспесем христиан қыз болған. Екеуі бір-бірін шын жақсы көрген, бірақ өкінішке орай ата-аналар қарсы болған. Қос ғашық қосыла алмай, соңында өз-өздеріне қол жұмсаған деседі. Осы Грузия халқының бір тарихы, аңызы десек болады. Ал қазір Қара теңіздің жағалауында көпшіліктің назарында арнайы осы жерге көп адамдар фотоға түсуге де келеді екен. Және де бір қызықты жері бұл күн сәулесі түскен кезде, күн болған кезде мүсін қозғалады екен былай айналып. Өкінішке орай біз оны көре алмадық, себебі ала жаңбыр жауып тұр, жаңа ғана басылды, әлі жауып тұр, сіркіреп. Сол суға да түсе алмадық дейді. Грузияда Грузия халқы үй жануарларына, оның ішінде итке деген құрметі өте ерекше. Тіпті оларға арналған заңда бар. Мысалға итті қағып кетсе, көлік қағып кетсе,
көлік жүргізушісі 5 жылдан бастап бас бостандығынан айырылады екен. Және бұл жерде любой жерде, кез келген жерде ит жүруі мүмкін. Және оларға мейіріммен әрдайым адамдар тамақ беріп, сөйтіп сусын беріп, сөйтіп тағам ұсынып жүреді. Иттер жаман үйреніп алған. Егер Грузияға келетін қазақтар болса, байқаңыздар, біздің Қазақстандағыдай тас лақтырып, теутеру деген сияқты бұл жақта енді опасно өте. Сондықтан байқап жүріңіздер кетсеңіздер. Барлықтарыңа ассалаумағалейкум. Бұл біздің Грузиядағы 3-ші күніміз. Дәл қазір біздер Чиатури қаласындамыз. Тбилиси қаласына жолға шықтық. Осылай біздің көлігіміз бұзылып қалды. Сосын оны эвакуатор жалдап Тбилисиге қарай апара жатырмыз. Өзіміз сонда демаламыз, қыдырамыз. Ал машинаны жөндейтін болады. Сосын машинаны жөндеп болғаннан кейін Ақтөбеге, бұйырса елімізге, жерімізге қайтамыз. Құдай қаласа. Чисто студенческий болып жатыр мына жақта. Тбилисиге баратын жолда 3 сағат, әлі 4 сағатта жүретін шығармыз эвакуатормен. Сосын аман жоғалды. Грузия астанасы Тбилисиден жалынды сәлем. Біз жаңа ғана Тбилисиге келіп жатырмыз. Енді бұйырса кешке дейін, шамамен кешке дейін осында қыдыратын боламыз. Өте әдемі Тбилиси қаласы. Тбилиси көшелерінде осылай кетіп атасында Yine talep живет sonra. Ne anlamda? Kuşu oldu gelmiyor. Девушка, уже пескенеке. Тбилисиде асфальттың орнына жерде осындай тас екен көп жерлерде. Біздің Қазақстанда мүлдем ондай емес қой енді. Вообще көзіміз үйренбей жатыр. Бұл жақта байқағаным, иттердің құлағына сырға салып қояды екен. Не салып қояды екен? Короче, сиырға салады ғой бізде. Сондай салады екен. Бір жағынан қызық екен. Ыңғайсыз. Тбилисиде метроны көруге келе жатырмыз мына жақта. Дәл қазір Марджанишвили деген станциядан мінейін деп жатырмыз, бірақ қаяққа баратынымызды білмейміз. Просто так метросын көруге. Жоқ, анам қаптап отыр ғой мына сиямыз. Тбилисидің метролар шамал ескілеу екен. Нелері, пойыздары біздің Алматының метросымен салыстырғанда, бірақ енді біздің Алматы жақында салынған метро, сол үшін әзірге жаңалау шығар. Жаңа вагондар бар, но қанша дегенмен іші ескі екен. Дәл қазір біздер мост Мира деген жерге келдік. Мына жер өте әдемі екен, осындай мост. Мост Мира көпірінде осындай Мытквари деген бірінші Мытквари деген өзен ағып жатыр екен. Өте әдемі. Негізі осы Тбилиси деген көне қала, сол үшін оны Олд Тбилиси деп айтады өздері грузиндер. Өзінің көнелігімен, сондай бір әдемі өзінің мәдениетімен адам туристерді жинап жатыр.
бізге қатты ұнап жүр. Грузиядағы әрбір қала өзінің ерекшелігімен әдемі екен. Мысалға біздер Кутаисиде болдық. Кутаисиде шамалы ескілік, сондай бір жайлы, тыныш қала екенін көрдік. Ал Тбилиси деген ол Астана, бұнда бәрі бар екен. Байқағанымызша жаңа неше түрлі казинолар, демалыс орындар. Бір сөзбен айтқанда нағыз Астанаға керек нәрселердің бәрі бар. Және де көне жағы да бар, заманауи қалашықтары да бар екен. Ал Батуми дегеніміз ол нағыз туристік қала, осы Грузияда ең әдемі қала деп айтарын. Ол жақта уже өзінің теңізімен әйгілі, өте әдемі қала екен. Ол жақта да тоже казинолар, сондай демалыс орындары, неше түрлі жақсы жаңа нәрселердің барлығының ортасы екен Батуми деген. Ал қазіргі жүрген Тбилиси қаламыз мүлдем басқаша. Дерзко, короче, дерзко. Грузияда халал тамақ табу өте қиын, еще қымбат, мыяқта көп тамақтар. Сол үшін лепешка жеп жүріп, бір лепешка 4 лари тұрады, шамамен 3 лари кейбір жерлерде. Бізде алғанда примерно 500 теңге сондай тұрады ғой. Осылай сушняктар аламыз. Басқа мал жоқ. Осымен Грузиядағы сапарымыз аяқталды. Аз да болса көптеген жерлерге барып, көптеген әдемі нәрселерді көрдік. Мен барған әдемі елдердің бірі, енді санаулы елдер ғана болса да, маған бұл жақ өте қатты ұнады. Бұйырса алдағы уақытта тағы да келуге тырысамын. Келесі влогта кездескенше барлықтарыңа ассалаумағалейкум.